Кете Жүсіп атамыздың әлеумет-келді жиналып деген толғауын алып келіп отырмын. Әлеумет-келді жиналып, хикаят сөйле Кете Жүсіп, тәкаппарлығы өте жаман, көтерме кеулің кеуіп өсіп. Халыққа адам жақпайды, көзіңді көріп мақтайды, оздымақ жұрттан деп жүргендей пісентіңе палау пісіп. Қиял айтқыш болсаң жүйрік, сөз айтпаққа түйсең құйрық, осынау бала кетет дейді-ау жеңілтектен аспан құшып. Мырза болсаң сақи боп атанып, жұртқа малы көп, ыржаңдаған әжуа деп оғанда қояр бір тон пішіп. Жігіт болсаң бұлғақтаған, жорға мінсең ырғақтаған, жыртиған мына сорлы кендер атлас қамқа кисең ішік. Миллионшек болсаң саудагер, жұмсалып тұрса қолдан жер, тиын көрген тілемсек алдаушы дейді-ау көз қысып. Аралық қылсаң жазы қыз, өтірмей жүрсең ешіміз, есек дейді-ай ол адамды жегені кебек ықтын ұшық. Отбасында жатып алсаң, қант пен шайды сатып алсаң, ата жолын ұстамаған азып туған дер осы күшік. Батыр болсаң қорықпай, егескен жаудан торықпай, жаны қастиды жарымдау өледай бір күн қан құсып. Тақуа болсаң мүләйім, иманды қылсаң уайым, мазақ қылар мұны да дәрет алған деп мысық. Өнерің тамса қолыңнан, көрмей ақ зиян мұныңнан, қайырсыздың қас өзі қалмайтын дейді-ау тұрмысып. Бұл халыққа адам жақпас, жамандықтан пайда таппас, жақсылық болса ете бер қолыңнан келген әрнешек. Насихат сөзге құлақ сал, лебізің болсын шырым балы, тірі жан мені шатаспа, мүләйім бол сонша кішік. Кімде кімнің ұлындай бол, жас үлкеннің құлындай бол, аңқаура қолбаңдау бол, тым жүгіні болма пысық. Қазнағай жетер жол қуған, бәлеге батар сөз қуған, бұрынғының нақлы бар, жай жүрген жақсы ой. Артты қысып